Облыста қаңғыбас иттерді аулау жұмысы уақытша тоқтатылды. Себебі жануарды аулау, ұстау және жансыздандыру қағидасы әлі дұрыс бекітілмеді. Сонымен бірге көшеден ұстап алған итті ұстайтын орын жасақталмады. Жаңа талапты орындау үшін әлі де нақты өзгертулер мен толықтырулар керек. Бұл туралы облыстық ветеринария басқармасының маманы айтып берді. Облыста 20 мыңның үстінде ит болжам бойынша ауланып керек еді. Оған 51 миллионның үстінде қаражат қарастырылды. Айтып өткендей, 2 наурызға шейін сол аулау жұмыстарын атқарған инстанциялары 9 миллионның теңгенің үстінде қаражатын жұмсады. Қазіргі таңда сол 42 миллиондай біздің қолымызда ақша тұр.